қаламызда батыр бабалардың отан қорғаудағы ерліктері тарих және тағылым тақырыбында ғылыми тәжірибелік конференция өтті Жүйін 18-ші ғасырдағы қазақтың даңқты қолбасшысы мемлекет қайраткері қабанбай батырдың туғанына 330 жыл толуына орай ұйымдастырылды ғылыми танымдық шараға абай облысы қоғамдық даму басқармасының басшысы айдар садырбаев облыстық мәслихат хатшысы қуаныш сүлейменов танушы ғалымдар жоғары оқу орындарының оқытушылары қатысты біздің бірге болған конференциямыздың қорытынсы бойынша осы жерде отырған балалардың іштерінен жүректеріне келіп біз де бір батыр болайық елімізге батыр болайық елімізді аман есен құтқарып қалайық елімізді ары қарай жандырайық деген оймен болсаңыздар одан артық ештеңе жоқ конференция барысында қабанбай батырдың қолбасшы ретінде рөлі мен ел тарихындағы орны туралы жаңа деректер жарияланды оның ішінде қытай және ресей архивтеріндегі деректерге сүйіне отырып қабанбай батырдың тұлғасы қазақ шабуылдары және жоңғарияның күреуі. дәстүрлі қазақ қоғамындағы батырлар мен билердің орны және басқа да тақырыптар қамтылды бүгінгі қабанбай батыр екі жазылды жеті ә, жуық мақала жазылды дақ сондай көше бар қазір қабанбай атында төрт ауыл бар екі пеш жазылды қабанбай батырға сегіз ескерткіш қойылды міне насихатталу деген осы міне бірақ десек те осы күнге дейін біз тәуелсіз отыз міне бір жыл ел атанып отырмыз бірақ қазақ халқының тарихи басты тұлғаларының бірі қаракерей қабанбай батырдың ғылыми зерттеу монографиясы осы күнге дейін жарыққа шыққан жоқ сол себепті тарихи орындарға экспедициялар ұйымдастырып мынау төрт жыл бойы зерттеп келе жатырмыз қазақтың даңқты қолбасшысы қаракерей қабанбай батырға арналған жоспарлы шаралар легі батыр бабалардың отан қорғаудағы ерліктері тарих және тағылым атты ғылыми тәжірибелік конференциямен түйінделді жиын барысында арнайы зерттеулер мен ізденістер нәтижесінде табылған деректер көпшілік назарына ұсынылды шола сұлтанмахмұтова нұрлан оразалин семей телеарнасы